ма, бұл мынау ауылдың көркі мешіт деген. Кез келген ауылға кіріп барғанда мешітінен білінеді имандылығы. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Бұны қалай салдыңдар, кім салды бұны? Ақсақал, цементін, арматурын Россиядан алдырдық қой. Кірпіштерін Бұхарадан алдырдық. Арасындағы саз балшық бар ғой, Самарқандтан алдырдық. Ақсақал, сосын сыртындағы мраморын Грециядан алдырдық қой. Ақсақал, ақсақал, ол ештеңе емес. Ұсталарын Қоқаннан алдырдық. Ақсақал, мына терезелерін бар ғой, Термезден алдырдық қой. Төбесіндегі күмбезі бар ғой, Мысырдан алдырдық. Шіркін-ай. Не дейді, не дейді? Сосын мына ішіндегі обшивкілер бар ғой, Үндістаннан алдырдық қой. Ұсталарын бар ғой, Қоқаннан алдырдық. Ай, енді бұның бәрін шетелден жан-жақтан әкеп жатыр екенсіңдер. Иә. Ай, енді мына жамағатты қай елден әкемекшісіңдер? Жамағат несі? Ай, жамағат несі? Мешіт жамағатымен сұлу емес па? Қазақ атаң айтады. Жігіт сұлу көрінер қазанатымен, әйел сұлу көрінер азаматымен, мешіт сұлу көрінер жамағатымен деген. Жамағатын сайлап алмайсыңдар ма? Жамағат!